Арман Телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Өңірдің негізгі салаларында оң өсім бар. Әкімдікте облыстың бірінші жарты жылдықтағы әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылаған жиын өтті. Облысқа 3 миллион тоннаға жуық жем азық қажет. Өңір басшысы Құмар Ақсақал биыл мал азығының бағасын былтырғы деңгейде ұстауды тапсырды. Солтүстік Қазақстан облысы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот Петропавлда туыстарын пышақтап тастаған алматылық жігітке қатысты үкім шығарды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Онда Хэнань провинциясында су тасқыны салдарынан көптеген адамның қаза тапқаны туралы суыт хабарда терең күйзеліспен қабылдаған айтылған. Осындай ауыр сәтте қайғы қасіреттеріңізге ортақтасып, барша қазақстандықтардың және өзімнің атымнан сізге жақындарынан айырылған отбасыларға сондай-ақ бүкіл Қытай халқына қайғыра көңіл айтамын. Табиғи апаттан жарақат алғандардың тез арада сауығып, іс-түссіз жоғалғандардың аман-есен отбасыларына оралуына тілектестігімді білдіремін делінген жеделхатта. Қасым-Жомарт Тоқаев қажеттілік болған жағдайда Қазақстан үкіметі тиісті көмек көрсетуге дайын екенін нақтылады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаевпен өңірді дамытудың өзекті мәселелерін телефон арқылы талқылады. Мемлекет басшысына бірінші жарты жылдықтағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары баяндалды. Ауыл әкімдерін сайлауға дайындық барысы да пысықталды. Жалпы облыс бойынша 95 әкім сайланады. Бұдан бөлек аймақ басшысы президентке егін егу және жемшөп дайындау мәселелері туралы айтты. Мемлекет басшысы әкімге бірқатар нақты тапсырма берді. Өңірдің негізгі салаларында оң өсім бар. Әкімдікте облыстың бірінші жарты жылдықтағы әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылаған жиын өтті. Мәселен, ауыл шаруашылығындағы өсім өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 101.2% құраған. Өнеркәсіп өндірісі 8 аудан мен Петропавлда қарқын алды. Осы аралықта 166 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Тілшіміз толықтырады. Құрылыс саласында атқарылған жұмыс көлемі 5%-ға ұлғайған. Жалпы ауданы 83 мың шаршы метр болатын тұрғын үй ғимараттары тапсырылды. Тимирязев, Жамбыл, Мажан Жұмабаев, Ғабит Мүсірепов аудандары алда келеді. Аграрлық секторды дамыту жоғары деңгейде сақталған. Мал шаруашылығында ет өндірісі 3.4%-ға, сүт өндірісі 7%-ға артты. Тайынша, Шалақын, Ғабит Мүсірепов сияқты аудандарда ет өндірісі жоғары. В начале текущего года снижение по производству есть. Жыл басынан жұмыртқа өндірісі 4.1%-ға төмендеген, бірақ оң өсім бар екенін атап өткім келеді. Жалпы бірінші жартыжылдықтың қорытындысы бойынша өнім өндіру 33%-ға төмендеген. Оның ішінде құс тұмауынан ең көп зардап шеккен Қызылжар ауданы басында 87.4% аз жұмыртқа шығарса, енді оны 60.3%-ға дейін қысқартты. Ауыл шаруашылығы саласына тартылатын инвестициялар көлемі ұлғайып келеді. Соңғы жылда бұл көрсеткіш 1.6%-ге өскен. Бұл салаға өңірдің барлық инвестициялары жартысы тиесілі. Айта кету керек, облыс ел бойынша ауыл шаруашылығына инвестиция тарту бойынша көзбасшы болып табылады. Ввели 12 ферм за последние годы. Осының барлығы бірінші кезекте 12 сүт тауар фермасының толық жобалық қуатына шығу есебінен қамтамасыз етілді. Бүгінде оларға өңір шаруашылықтары өндіретін сүттің әрбір 5-ші тоннасы тиесілі. Ағымдағы жылы 10 ауданда жалпы сомасы 31 миллиард теңгеге сүт кешендерінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Осы жобаларды іске асыру 400-ден астам тұрақты жұмыс орнын құруға, сондай-ақ сүт өндіру көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Облыста сумен жабдықтау көлемі 26.4%-ға, өңдеу өнеркәсібі 7.3%-ға, электрмен жабдықтау 10%-ға ұлғайып отыр. Ал Мамлют, Ақжар, Уәлиханов аудандары өнеркәсіп өнімінің көлемін орындамаған. Увеличен объем производства на предприятиях по выпуску строительных материалов. Құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорындарда өндіріс көлемі де ұлғайды. Единство жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 59%-ға, яғни 651.5 миллион теңгеге, құрылыс материалдар зауыты 2.1%-ге, яғни 750 миллион теңгеге өнім көлемін арттырған. Аталған кәсіпорындар жалпы 1.4 миллиард теңгеге 2.4 мың тоннадан астам құрылыс материалдары мен металл құрылымдарын шығарды. Бұл жергілікті құрылыс жүргізушілерге жақсы қолдау. Карантин және шектеу шаралары жағдайында облыс әлеуметтік экономикалық дамудың оң динамикасын сақтауды жалғастырып келеді. Құмар Ақсақалов атап өткендей, бірінші жарты жылдықтың қорытындысы мен қолда бар резервтер жыл қорытындысы бойынша да өсімді қамтамасыз етуге негіз болып табылады. Бұл азаматтардың табысын арттыруға мүмкіндік береді. Индира Хатқызы.
Ахметқызы, Наталья Аитова, Рустам Тлеужанов, жаңалықтар қызметі. Облыста 1-ші шілдеден бастап, мамандандырылған әкімшілік сот жұмысын бастады. Ол бұрынғы колледж ғимаратында орналасқан. Толық жөндеуден өткен нысанда өңір басшысы Құмар Ақсақалов болып жұмыс жағдайымен танысты. Бұрын бұл ғимарат қызмет көрсету саласы бойынша мамандар даярлайтын колледж болған еді. Биыл нысан толық жөндеуден өтіп мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сот ғимаратына айналды. Заманауи жабдықталған нысан шілденің бірінде ашылды. Бүгін облыс әкімі Құмар Ақсақалов жаңа соттың қызметімен және жасалған жағдаймен танысты. Данная комната предназначена для судей. Для судей. Да, для судей. Для решения выходит совещательную комнату. Там выносит решение и оглашает здесь. И оглашает. Это предусмотрено законодательством, совещательная комната. Мекеменде мұндай 4 зал бар. Барлығы дыбыстық және бейне жазба жүйесімен жабдықталған. Одан бөлек адвокат пен прокурор, судьялардың жеке кабинеттері бар. Қазіргі таңда 10-нан астам маман жаңа жұмыс орнымен қамтылған. Все хорошо, все устраивает, все очень замечательно, все условия создали для работы. Как сравнить с прошлым состоянием? Намного лучше, да. Все очень хорошо. Ну хорошо. Сейчас самое это же поручение главы государства в связи с принятием нового административного кодекса. Да, ведь с 1 июля начал работать и все сделано для того, чтобы повысить эффективность, прозрачность принимаемых решений. Жалпы әкімшілік сот ісін жүргізудің жаңа түрі біздің өңірде ғана емес, ел бойынша 1-ші шілдеден бастап енгізілді. Осылайша азаматтардың мемлекеттік органдармен арасындағы құқығын қорғауда тендік қамтамасыз етілмек. Бұл туралы өткен жылы қабылданған әкімшілік рәсімдік процессуалдық кодексте жазылған. Бұл кодексті қабылдаудың мақсаты азаматтардың әкімшілік органдармен дауларға қатысқан кезде, ол дауларды сотта қараған кезде, олар теңсіз болып табылады. Өйткені бір жағынан қарасақ жеке тұлға, екінші жағынан әкімшілік мемлекеттік орган, оның өзінің аппараты бар, дайындалған қызметкерлері бар. Сондықтан осы теңсіздікті жою үшін осындай кодекс қабылданып, осы кодексте азаматтардың құқықтарын сотта тиімді қорғау негізделген. Бүгінге дейін мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотқа 30-дан астам азамат келіп талап арыз қалдырған. Оны мұндағы мамандар 3 ай ішінде қарастырып шешім шығарады. Майгүл Сейілбек, жаңалықтар қызметі. Бүгінде облыста 650 мыңнан астам мал бар. Оған 3 миллион тоннаға жуық жем азық қажет. Биыл маусым шілде айларында болған құрғақшылықты сылтау етіп, сабан шөптің бағасын қымбаттатып жібергендер бар. Бұған жол бермеу керек. Орақ науқаннан кейін мүмкіндігімізше қуаңшылық жайлаған батыстағы ағайындарға да көмектесеміз, деді облыс әкімі. Мал азығының бағасын түсіру мақсатында бүгін Есіл ауданының орталығы Явлинка елді мекенінде ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтті. Шараға аймақ басшысы Құмар Іргебайұлы қатысып, жергілікті диқандармен тілдесті. Бүгінгі жәрмеңкеге 60 тонна шөп, 20 тонна жем және 25 текше метр отын әкелінген. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша олардың басым бөлігі әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға төмен бағамен сатылады. Айта өту керек, бұл шара дәстүрлі. Биыл көп фермерлер мен шабындығы бар кәсіпкерлер маусым шілде айларында болған аптап пен құрғақшылықты сылтау етіп, шөп тапшы деп оның бағасын қымбаттатып жіберген. 20-дан астам қойы мен бірнеше ірі қарасы бар Явлинка елді мекенінің тұрғыны Асхат Сағұлов ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтіп жатқанын естіп, бірден орталыққа келіпті. Айтуынша, мұндай бағамен жем азық табу қазір мүмкін емес. Пришел купить им корма. Жем азық алуға келдім. Қойларым қазір жайылымда. Қысқа әзірлік керек. Маған 4 тоннаға жуық шөп қажет. Қазір кезекте тұрмын. Жәрмеңкеге келіп, жергілікті аграрийлермен тілдескен облыс әкімі Құмар Іргебайұлы биыл облыс тұрғындары жем азықтан таршылық көрмеу керек деді. Сондай ақ мал азығының бағасын көтермеуді тапсырды. Шөптің бағасы бұзырғы бағамен сатылу керек деп есептеймін. Оның барлығын біз оны бүткіл шаруашылықтардың затратасын есептеп алдық. 15 мыңнан аспайды, сондықтан осы 15 мың теңгені кәдімгіде сақтап қалып, былтырғы жылдың бағасымен сату керек барлығына да. Оның пайшиктері бар, пайшик емес кәдімгіде мал ұстайтын азаматтарға нормаға сай бір ірі қара малға 1,5 тонна шөп кетеді қысқа. Осы норманы кәдімгі есептеп алып, барлығына осы бағамен сату керекпіз. Отынның текше метрі былтырғыға қарағанда 500-700 теңге шамасында қымбаттаған. Это все в зависимости от расстояния еще, конечно.
Отынның бағасы арақашықтыққа қарай әртүрлі. Мысалы, жақын маңдағы ауылдардан тапсырыс түссе, оларға арзандау, ал Шалғайда елді мекендерге қымбаттау бағамен жеткіземіз. Бұл жерде жанармайдың бағасы есепке алынады. Аймақ басшысы отын бағасын тұрақтандыру керектігін айтып, бұл мәселені өз бақылауына алатындығын жеткізді. Сондай-ақ, алдағы уақытта орман алқаптарын ағаштан түрлі өнім шығаратын кәсіпкерлерге беру қажеттігін баса айтты. Өткен аптада облыс аумағында бір айлық мөлшердегі жаңбыр шауып, егіншілікке зор пайдасын тигізді. Тиісінше, биыл жем-шөп жетіспеушілігі сынды проблема болмауға тиіс. Барлығы бір жоспарлағандай болса, орақ науқанынан кейін жерін қуаңшылық жайлаған батыс қазақстандық ағайындарға да қол ұшын созуды жоспарлап отырмыз, деді өңір жетекшісі. Уборка басталғаннан кейін біз көрерміз. Қазір өтініш түсіп отыр. Сондықтан батыс Қазақстан облыстарына біз көмекті жасауға қарап отырмыз мүмкіндіктерімізді. Бірақ қана уборка көрсетер. Алдағы аптада облыстың басқа да аудандарында осындай жәрменкелер өткізілмек. Мақсат қарапайым халыққа қысқа қамдануына мүмкіншілік жасау. Нұрсұлтан Тілектесов, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Ішкі саясат, білім, мәдениет, дінаралық қатынастар және спорт. Облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов осы бес бағытқа жетекшілік етеді. Өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында ол осы салаларда жарты жылда атқарылған жұмыстарды қорытындылап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Биыл мектеп табалдырығын алғаш рет 8000 бүлдіршін аттайды. Қазіргі таңда 56 білім ордасында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оқушылардың қауіпсіздігіне де көңіл бөлінген. Әр мектепте дабыл түймелер мен бейнекамералар орнатылады. Для детей от 4 до 18 лет. Мамыр айынан бастап елді мемлекеттік шығармашылық және спорттық тапсырыс тетігі жүзеге асырылып жатыр. Оның көмегімен кез келген ата-ана өзінің 4-тен 18-ге дейінгі жас аралығындағы баласын шығармашылық және спорттық үйірмеге тегін жаздыра алады. Ол үшін арнайы республикалық artsport.edu.kz платформасы әзірленген. Мұнда азаматтар екі санатта, яғни түрлі қызмет түрлерін ұсынушылар мен ата-аналар ретінде тіркеле алады. Тарихи мәдени мұраны сақтау маңызды мәселелердің бірі. Арнайы комиссия құрылып, 6000-ға жуық саяси қуғын-сүргін құрбандарының есімін ақтау үшін жұмыс істелді. Киров атындағы зауыт аумағындағы көне мешіт ислам мәдениеті музей ретінде қайта жаңғыртылады. Сондай-ақ аты аңызға айналған қалындық үйін сатып алу жоспарланған. Ботай мәдениетін қазба қоныстарын музейлендіру мәселесі шешілмек. Наша позиция, чтобы оно было на территории села Лобаново. Біздің мақсатымыз бұл аймақтың инвестициялық тартымдылығын арттыру үшін ол Лобаново ауылының маңында орналасуы тиіс. Осылайша азаматтарымыз визит орталыққа келіп, тарихпен тереңірек таныса алады. Сондай-ақ Қызылоба ескерткішіне жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда іргесін жаңартудамыз. Қыркүйек айының соңында аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар облыс әкімінің орынбасары ауыл тұрғындарын 25 шілде күні сайлау учаскелеріне келіп, өз әкімдерін таңдауға шақырды. Бүгінгі күні 70 ауылдық округке және аудандық маңыздағы бір қалаға басшы болам деген 218 үміткер тіркелді. Сделать для того, чтобы граждане напрямую участвовали в управлении своей жизнью. Ауыл әкімдерін сайлау бұл маңызы зор саяси реформа. Ел тарихында алғаш рет өтейін деп отыр. Бұған дейін ауыл әкімдерін мәслихат депутаттары сайлайтын. Енді ауыл тұрғындары өздері ұнатып, сенім артқан әкім болуға лайық деген кандидатқа дауысын беріп, таңдау жасайды. Бұл әрине сайланған әкімнің және оны таңдаған тұрғындардың жауапкершілігін арттырады. Өйткені ауыл әкімінің деңгейі жергілікті өзін өзі басқару деңгейімен тікелей байланысты. Бұл қадамға не үшін барып отырмыз? Азаматтардың өз өмірін жақсартуға қатысу үшін жасалған. Бұл елімізді одан әрі демократияландыру жолында жасалынып отырған маңызды саяси қадам. Ғани Нығметов журналистердің антиваксерлер үшін инфекциялық стационарға экскурсия ұйымдастыру туралы ұсынысын қолдады. Сондай-ақ солтүстік қазақстандықтарды арандатушылыққа бой алдырмауға шақырды. Майгүл Сейілбек, Богдан Петров, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі. Облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов сондай-ақ баспасөз мәслихатында маңызды тарихи оқиғаларды атап өту туралы жоспарларымен бөлісті. 29 шілде солтүстік Қазақстан облысына 85 жыл толады. Осыған орай жоғарғы білім орнында еліміздің танымал тұлғалардың қатысуымен ғылыми конференция өтеді. Сондай-ақ мерейтойға орай өңірдің жаңа гербі таныстырылады. Оны әзірлеуге арналған байқау 1-15 шілде аралығында өтті. Бірақ барша қазақстандықтар үшін ең маңызды дата алда келеді. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы маңызды тарихи кезең. Осыған орай облыстық архивте сақталған фотосуреттер мен құжаттар көрмесі ұйымдастырылмақ. С учетом эпидемиологической ситуации. Эпидемиологиялық жағдайға байланысты өңірде бұқаралық іс-шаралар өтпейді. Бірақ тәуелсіздіктің 30 жылдығы біздің еліміз үшін маңызды мерейтой. Еліміздің барлық облыстары осы күнге қандай нәтижелермен аяқ басқандығын қорытындылайды. Солтүстік Қазақстан облысы бұл межеге үлкен жетістіктермен келді.
Солтүстік Қазақстан облысы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот Петропавлда туыстарын пышақтап тастаған алматылық жігітке қатысты үкім шығарды. Наурыз айында Петропавлда болған қанды оқиға халықты дүр сілкіндірген еді. 48 және 89 жастағы екі әйелді өлтіріп, ер адамды ауыр жаралаған 30 жастағы Бекболат Ғабдуллин сот үкімімен өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Тергеу мәліметтеріне сәйкес, алматылық 30 жастағы Бекболат Ғабдуллин наурыздың 9-ы Нұрсұлтан қаласынан Петропавлға туыстарының үйіне қонаққа келеді. Ер адам еш жерде жұмыс істемейді, құмар ойынға салынып, қарызға белшеден батқан екен. Ауқатты туыстарын көріп, оларды тонамақ болған. Осылайша екі әйелді өлтіріп, бір ер адамды ауыр жаралап, және тағы екі адамды өлтірмекші болған. Жәбірленуші Алпысбаевтардың айтуынша, сотталушы үйдің ішін аралап, құрылысқа қанша қаржы кеткенін және құнды заттардың қай жерде сақталғанын сұрастырған. Осыдан оның байлыққа қызығып, туыстарын тонамақ болған пиғылы байқалады. Оның үстіне үй иелері пышақпен шабуыл жасағанда маған ақша керек деп айғайлаған. Наурыздың 10-ы Ғабдуллин үйдің ішін айналасын қарап шығып, бәрі ұйқыға кеткенін күтіп, қаланың дәмханаларының біріне барып, спирттік ішімдікке сылқият ойып алады. Түнгі 2-лерден кейін үйге қайта келіп, немере інісін темекі шегейік деген сылтаумен шақырып алып, арқасына бірнеше рет пышақ тығады. Жаралы Алпысбаев көмек шақыру үшін 2-ші қабатқа әжесінің бөлмесіне жүгіреді. Онда телефон арқылы қарама-қарсы тұратын туыстарына телефон соғып, есінен танып қалады. Ғабдуллин оның артынан жүгіріп кіріп, ұйқыдағы қарияны да бірнеше рет пышақтайды. Дәл осындай қатыгездікпен 48 жастағы тәтесіне де пышақ сұғып өлтіреді. Установленное судом фактические обстоятельства. Сотталушының жасаған қылмысы өте ауыр болғандықтан сот оны қоғам үшін қауіпті деп танып отыр. Сол себепті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші, 3-ші, 8-ші тармағына сәйкес, сонымен қатар 46-шы баптың 5-ші бөлім, 4-ші тармағына сәйкес Ғабдуллин өмір бойы бас бостандығынан айырылып, жазасын қылмыстық атқару жүйесінің 4-ші қауіпсіздік мекемесінде өтейді. Мұнымен қоса сотталғаннан жәбірленушілердің пайдасына 14,8 миллион теңгеден астам материалдық және моральдық шығын өндірілді. Елбек Райынбек Беғужаев, Жынақтар қызметі. Ал солтүстік қазақстандық полицейлер Ақтөбе тұрғынан аса ірі көлемде есірткі тәркіледі. 27 жастағы жігіт синтетикалық есірткі таратумен айналысқан. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі әзірлеген бейнематериалға назар аударайық. Так, наблюдаем. Аналогич четверток. В изоленте магнитом помещается чисто белый бумажный конверт. Мақсатты жедел шаралар нәтижесінде есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімінің қызметкерлері 27 жастағы Ақтөбе қаласының тұрғынын ұстады. Ол синтетикалық есірткіні жасырып кету арқылы таратты деген күдікке ілінді. Ұстау кезінде одан ұнтақтай іріздес ақ түсті заты бар 9 түйіншек алынды. Шверток изолентой обмотана, внутри было наркотическое средство 30 штук. Тағы 16 түйіншек күдікті көрсеткен жасырын орындардан, үшеуі жалдамалы пәтерден алынды. Сол жерден есірткі жасаудың құралдары да табылды. Атап айтқанда таразы, өлшеуіш қасық, салып қаптайтын материал алынды. Аталған факты сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Алынған сараптамаға сәйкес алынған зат жалпы салмағы 49-15 грамм мефедрон синтетикалық есірткі болып табылды. Аса ірі мөлшерге жатады. 6 ай заңсыз айналымнан барлығы 125 килограмм астам түрлі есірткі, оның ішінде 4 килограмм астам синтетикалық есірткі алынды. Полицейлер синтетикалық есірткіні таратушымен күресті бәсеңдеткен емес. Жыл бастан осымен 4-ші рет қала тұрғыны синтетикалық есірткіні жасырын орынға салып кетті деген күдікке ілініп ұсталып отыр. Индира Ахатқызы солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің көмегімен әзірленді. Өңірде 340 заңсыз қоқыс полигоны бар. Жалпы аумағы 1000 гектардан асады. Соның бірі Қызылжар ауданы Бәйтерек ауылының маңында орналасқан. Бұл Бәйтерек ауылының маңындағы заңсыз полигон. Рейдке шыққан полицейлер мен экологтар тәртіп бұзушыларға ескерту жасаумен шектелді. Жағдай қайталанса айыппұл салынады. Белгіленген жер болмағандықтан маңайындағы 10 елді мекен тұрғындары тұрмыстық қалдықтарды осында тасуға мәжбүр. Шашылған қоқыс 4 жылда 7 гектар аумаққа жеткен. Сот бойынша шешім шықты. Бұл мына жерге қоқысты төгуге болмайды. Екіншіден бүкіл қоқыстарды акимат шығару керек. Жергілікті атқару органдар шығару керек. Күйет жанады, өзіңіз көрініп тұрсыз, қасындағы жерге бәрі қалдықтар ұшады.
Петропавлдағы жұмышы кентінде де осындай жағдай. Жағымсыз ес қолқаныға бат. Тұрғындар үлкейік пелі жатқан жыраны толтыру үшін жыл сайын қоқыстас таудан басқа мал жоғын айтады. Әрі ауданда контейнерлерді орнатылмаған. Малдың қиын әде саламыз, чтобы какой-то даже балшыға кеп салат кейде. Қоқыс енді айтпайым бір әкеп төгет деп. Өзіміз де тастаймыз. Бұрын менің қай күйдір өтіғімді. Әкеліп камазармен төгіп кетеді кейде. Оларға біз ұрыспаймыз. Былтыр өңірде қоқыс төгудің рұқсат етілмеген 583 орны анықталды. Тағы 61-де қоқыс алаңдары белгілі аумақтан шығып кеткен. Атқарылған жұмыс нәтижесіне олардың 87% жойылды. Нұрбол Балғабеков, Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айдар хабарымыз осы, алда орай болжама. Аман сау болыңыздар.